Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін біз сіздерге Гренниді қатыруды сіздерге көрсететін боламын, достар. Кәнекей, плейді басайық. Ең оңайына қойып қойдық, достар. Қазір біз Гренни кемпірді қатырамыз. Сіздерге көрсететін боламын қатыруды. Қазір шығады. Міне, достар, қазір шығады. Мына құмыраны қазір лақтырамыз. Міне, құмыраны бірінші былай лақтырамыз, достар. Отырамыз, төбеге қараймыз. Қазір Гренни кемпір келсін. Ол келді. Тез басамыз, достар. Міне, достар, көрдіңіздер. Міне, мына Гренниді бірінші күнде-ақ қатырып тастадық. Міне, осы жерге бірінші сіздерге тағы да көрсетіп жіберейін, қайталап. Міне, бірінші былай отырамыз да, төсектің астына тез кіріп шығамыз, кіріп шығамыз, кіріп шығамыз, кіріп шығамыз, кіріп шығамыз. Сосын осы Гренни кемпіріміз қатады, достар. Міне, енді бұл үйде не істесек өзіміз білеміз, достар. Жарайды, видеомызды осы жерден аяқтайық. Сау болыңыздар, достар. Келесі кездескенше.